Армысыз көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары студияда мен Гүлімчек. Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов қаладағы алдыңғы қатарлы емханалардың бірі саналатын Жанер медициналық орталығында болды. Орталықтың жұмысымен танысып, құрал-жабдықтардың сапасына баға берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жанер клиникасы 2013 жылы Эрстом стоматологиялық клиникасы негізінде көп салалы емдеу диагностикалық орталық ретінде құрылған. 2019 жылы Жанер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі медициналық орталығы 2020 жылдан бастап дәрігерлік амбулатория ашу мақсатында халықты бекіту акциясына қатысқан. Медициналық орталықтың артықшылығы эндокринологиялық, кардиология, травматология, хирургия, стоматология және тағы басқа салаларда заманауи технологиялар мен білікті мамандары бар. Бізде алғашқы медициналық санитарлық көмек, білікті де медициналық көмек көрсетіледі. Бізде дәрігерге дейінгі және физиоклиникалық диагностикалық орталық пен зертхана бар. Бүгінгі таңда емханада 250 қызметкер жұмыс істейді. Медициналық орталықтың ашылғанына ұзақ уақыт болмаса да, бүгінде тіркелген тұрғындардың саны 6000-нан астам адамды құрайды. Здесь клиника 250 человек работает. Бүгінгі таңда осы поликлиникада 250 қызметкерлер жұмыс істейді. Барлық заң бойынша ресми түрде жұмыс атқарып келеді. Медициналық орталығымызда заманауи құрылғыларымыз да бар. Сонымен қатар Астанада өз филиалымыз бар. Сондай-ақ, емхана базасында тұрғындарды ревакцинациялау жұмыстары жалғасуда. Мұнда 4500-ден астам адам вакцина алды. Жанер жылжымалы екпе станцияларында жұмыс жасап, басқа емханаларға да көмектесуде. Қайта екпе салдыру жұмысы Казвакпен жүргізіледі. Біз контингенттің 135%-ын бірінші болып қамтыдық. 4500-нан астам адам екпе алды. Халқымыз аз болғандықтан басқа емханаларға көмектестік. Қазір қайта вакцинация жасап жатырмыз. Сондай-ақ біз балаларға Pfizer вакцинасын жүргіземіз. Сондай-ақ Холодный ключ ауылында тұрғындардың қалаға қатынау қиын болғандықтан, бұл жерде Жанер медициналық орталығының жаңа филиалын ашу жоспарлануда. Ал жеке емхана болса, ауыл тұрғындарының өмірін айтарлықтай жеңілдетер еді. Мен өзі қарамағымда Холодный ключ, Жоламан бәрі осында тұрады. Көптеген жағдайларын халықтың жасадық. Осы орнықта мен жерді білем. Аны больница салып бер деп сұраған. Бұдан кейін мына жаңағы ана зират майларын қоршаттық. Судың тартқызы жақында. Көптеген нәрселер істеді. Спорт алаңы ашылды. Енді болашақта олар сұраған емхана. Жаңағы халық ана қалаға бармас үшін, дежурить ету үшін, первичный помощь дейді. Алғашқы ауруға көмек көрсетуді больницасын салып берейін деп отырмын. Сондықтан міне жаңа өздеріңіз білесіздер. Әкім келіп, бәрі келіп не көрді. Сондықтан осы жерді береміз деп отыр. Ал мен өз қызымнан оны салып беруге жаңағы мүмкіндігім бар. Салып берем келесі жылға дейін. Гүлімчек Елес Сәбитұлы, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Президенттің тапсырмасымен құрылған Қазақстан халқына қорына қазірдің өзінде 12 миллиард теңгеден аса қаражат жиналған. Ал Семей қаласынан алғашқылардың бірі болып меценат Марат Құрманбай 5 миллион теңге аударған болатын. Өз кезегінде құрметті азамат президент бастамасын бір ауыздан қолдап, үлес қосуға өзгелерді де шақырды. Президентіміз айтқандай, жаңа жыл, жаңа Қазақстан басталады деп. Сондықтан бүгін осы Қазақстанда Қазақстан халқына деген қор ашылды. Соған біз өзіміздің үлесімізді қостық. Акшин корпорациясы Қазақстан халқына деген қор ашылғаннан кейін біз өзіміздің коллективімізде ақылдасып, өзіміздің жағдайымызға байланысты 5 миллион теңге аудардық. Соған біз өзіміздің шығыс қазақстандықтарды, отандастарды, семейліктер, кәсіпкерлерді шақырамыз. Ол деген енді бүгінгі күнде бәріміз бір жұмылып, бірге болып, осы қазіргі жағдайды халықтың кішкене болса да жақсаруына өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек.
Сонымен қатар бүгінде қоғамдық қорға ерікті ретінде 6519 қазақстандық ақша аударған. Естеріңізге саламыз, қор сирек кездесетін және басқа да аурулары бар балаларға халықтың әлеуметтік осал топтарына қаза тапқан әскери қызметшілердің құқық қорғау арнайы органдар қызметкерлерінің отбасыларына басқа да қайырымдылық мақсаттарға қолдау көрсетеді. Айым Даниярқызы, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Коронавирусты тұмаудан ажырата білу өте маңызды. Себебі денсаулыққа қауіп төндіретін бұл аурулар емдеу тактикасы әртүрлі. Қазіргі ауа райының өзгерістеріне байланысты түрлі тұмау жұқтыру қаупі де жоғары. Оған қоса еліміздің омикрон індетінің таралуының өсуі байқалады. Сондықтан арнайы маманның ауру белгілерін қалай ажыратуға болатынын кеңесін назарларыңызға ұсынамыз. Мұның белгілері қазіргі тамақтың қарлығуы, дауыстың қарлығып тұруы, тамақтың қатты ашып ауруы, жаңағы науқастардың көбісі тамағым ашып тұр, жөтелгенде тамақты қыратындай жөтел дейді, сондай жөтел, бас ауруы, қатты әлсіздік, қатты тершеңдік байқалады, сонан кейін ас қорыту жүйенің бұзылуы, жаңағы ішім ауырды, жаңағы ішім өтті, құсу белгілері, әсіресе кішкентай балаларда жаңағы дауысын қарлық қалумен, іші өтумен құсу байқалып жатыр. Осы омикронның белгілері. Омикронның осы ең басы басталғанда білесіздер, Африка, Египет елдерінде ең бірінші тіркелді деп, одан қазір әлемнің 159 мемлекетінде бұл омикрон тіркеліп тұр. Көбінесе және 30 жасқа дейінгі жастар мен балалар арасында бұл аурудың өршуі көбейді. Індеттің алу мақсатында қалада әлі де ревакцинациялау шаралары қарқынды жүргізілуде. COVID-19-ға қарсы вакцинацияға, сондай қайтадан некпе салдыруға ниет білдірген азаматтардың қатары көбейіп келеді. Дегенмен де балаларға вакцина салу деңгейі төмен дейді бас дәрігер. Бүгінгі түні таңда кешегі күн бойынша бізде 69 ПЦР оң науқас 1 қаңтардан бері 69 адамда пайда болып, оның 15-і бала болып тұр. Ал кешегі түннің өзінде бізде 25 оң зерттеу байқалды. Оны әлі саралаған жоқпын. Ішінде қанша бала екен? Так, 6 бала екен. 6 бала және мен тізімді көргем, 6 балада оң нәтиже байқалды. Енді онлайн оқудың сапасын білеміз. Сондықтан ата-аналар балаларыңызды вакциналауға шақырамын. Өйткені сол қаулы бойынша вакцинаның толық курсынан өткен балалар енді толық офлайн режимде оқи алады. Дәрігерлер жаңа штамдарға қарсы ағзаның иммунитетін қалыптастыру үшін ревакцинация жасаудың маңызы зор екенін ескертеді. Сондықтан екпенің 3-ші дозасын алуды созудың қажеті жоқ. Бүгінгі күннің есебі бойынша номер 6 емханада 3544 адам ревакцинациялаудан өткен. Гүлімчәк Ілияс Сәбитұлы, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Бүгінгі ақпараттар легі осымен тамам. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде кездескенше.